Армысыздар, құрметті достар, назарларыңызға атақты көріпкел Ванганың сиыр жылының жаз мезгіліне айтып қалдырып кеткен көріпкелдік болжамын ұсынамын. Оның күнделігіндегі болжамдарды оның көзі тірісінде көймекші болған Сергей Косторной ресейлік телеарналардың бірінде жақында ғана тікелей эфирде мәлімдеді. Ванга жер бетіндегі адамзатқа жаңа індеттен кейін жаңа өзгеріс орнай қалады деген қиялы үміттерге салынбауға кеңес берген. Әлемді жаулаған індеттен кейін дүниежүзі елдерінің саясаты да бір-бірімен қарым-қатынасы да толығымен өзгеріске ұшырайды. Сондықтан да 2021 жылы барлығы бірден аяққа тік тұрып кетпейді. Сонымен қатар болгарлық көріпкел кейбір елдердің арасында соғыс жүретінін, ұлттар арасында даудың туындайтынын да көріп болжаған. Ежелгі ұлттар арасында үлкен дау туындайды деп қазіргі Палестина мен Израиль арасындағы дауды меңзеген айдан анық. Естеріңізде болса, Ванга мұхитқа жақын елдерде су тасқыны орын алып, кейбір елдерді су басатынын, жаңа аурулардың өршейтінін айтқан болатын. Ал қарулы соғыстың немесе даудың басы Латын Америка жерінде басталады деген болжам айтты. Осы көріпкелдік болжамдарды айтып отырып, Ванга қанды жаңбыр болады деп тістене айтты деп еске алды көріпкелдің көмекшісі әрі аудармашысы болған Сергей Косторной. Сергей дүниежүзілік немесе жаһандық соғыстың болмайтынын, тек екі ел арасында даудың туындайтынын атап өтті. Қазіргі уақытта көктем тыныш әрі аса үлкен өзгерісі жүріп жатыр. Бұл жағдайға қарап көптеген елдердің халқы жақсы өзгерістерді күтеді, бірақ жаз айы көктемге қарағанда ауырлау болатынын айтады. Адамдарға ақшаны үнемдеп денсаулыққа мән беру керектігін, сондай-ақ қауіпті жерлерден алшақ жүру керек деп қоса айтты. Ал экономистер болса, қымбатшылық болатын болжап отыр. Себебі, көп елдердегі жағдай бірқатар қиындықтар тудырып отырғандықтан, сондай-ақ әуе қозғалысының шектеулігі қымбатшылыққа себеп болады дейді. Құрметті көрермендер, сіздердің пікірлеріңізді күтемін. Елімізде тыныштық, бейбітшілік, аманшылық, молшылық болсын деймін. Назарларыңызға көп рахмет. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.